Әлемде таралып жатқан қанта вирус осы бір аптаның көлемінде жаңалықтардан шығып жатыр. Қазір енді ол Қытайда белгісі табылыпты дейді. Бұл жағдайда бірінші вирусқа ілінетін ауру түрлері дене әлсіздігі, ұйқысыздық, иммунитеттің төмендігі, анемия, осы қатарлы аурулар, осы қатарлы иммунитеттің әлсіздігі бар адам сразу осы қандай болмасын вирустарды тез қабылдайды екен. Сол үшін не істейміз? Жаңағы ұйқы сапасын бірінші дұрыстаймыз, жақсы демалу керек, ағзаға тиесілі азық дейміз ғой, тиесілі жаңағы құнды тамақпен тамақтану керек. Құнды тамақ дегенде бізде жаңағы саумалы, және кальций, магний содарды толықтап өзіңізге керекті. Әр адам ауруын өзі біледі. Сол үшін сақтанайық, ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын, күш-қуаттарыңыз мол болсын, спортпен айналысыңыздар. Оның бәрін мен үйде жасай алмайды екем, мен ондай өзімді өзім күте алмайды екем десеңіздер, біз дайынбыз, массажға келіңіздер. Массаждың өзі жаңағы дәрісіз, оқусыз өзіңіздің иммунитетіңізді өзіңіз қалыпқа келтіріп аласыз. Сол үшін жаңағы сақтанайық, бәр айтарымыз осы, аман болыңыздар, ауырмаңыздар.